Так, три камеры, да? Е, мынандайларың қайда? Дубль один деген сияқты, ондай жоқ па? Деректі киноны да. Иә. Сол енді, неден бастайсыңдар? Неден бастаймыз? Біріншіден, көргенімізге қуанышты деп бастаймыз. Осындай тарихи фильмді түсіріп, енді бұл тек біздің Қазақстанның тарихы емес, бұл қазақ ұлтының Қазақстан Республикасының тарихи бір сәттері ғой. Өйткені WBO-ның титулын, middleweight-тегі жалпы титулды WBO-ның тұңғыш рет ұтып алып, қазақ жеріне алып келген командамыз. Қалайсың, чемпион? Кер қанауай? Дух чемпионский ма, брат? Ой, құртта. Айын, күнім. Бейін, братан. Ассал қалай. Жақсы. Ана кей елдердің туын көресің ғой, рингке шыққан кезде мұж-мұж болып, төрт бұрыш, төрт бұрыш қылып, күктеп-күктеп істей салады. Ол негіз ту деген нәрсе абыройлысы ғой, ту деген бұл Қазақстан деген сөз ғой, ту деген сенің ұлтың деген сөз, ту деген сенің жаның, ту деген сенің бабаларыңның арманы, тәуелсіз мемлекет екеніңнің бір дәлелі да бұл ту деген. Бұл жай ғана бір шүберек емес, көк туда үлкен құндылық, үлкен дүние жатыр. Ал сол көк туды мыж-мыж қып халықаралық аренаға алып шығу біздің қазақылығымызға, адамдығымызға сын, және олай жасамаймыз, жасағымыз да келмейді. Сондықтан әр жекпе-жек алдында туды үтіктеу менің жұмысым ба? Туды үтіктеу. Мына қай боксердің қаны мынау? Бұл қылынған ғой. Бұл ту ауысқан ба или бірінші бойдан бері ма? Жоқ, бірінші. Бұл ауыспады, е? Ауыспады. Ауыспады, бірінші. Бұны ауыстырмадық. Ту қастерлі. Туды ауыстырмаймын. Туды ауыстырмайсың ба? Тек қана көк тумен шығамыз ғой. Ең бірінші бой есінде ма, Жәнібек? Ең бірінші оны Калифорнияда болған. Иә. Иә, сол кезде осы тулап шықтық. Е, Құдай қаласа. Қаншасын жауапты жабамыз иығыңа? Ертерек жабамыз. Ертерек жабайық. Бірінші раундта құлады, екінші раундта үйге қайтайық, осын жауап. Ізін суытпай, бұрын Головкинде болған титулды бір чемпион болып, неміс боксшы ұтып алып еді. Ізін суытпай, ойбай басқа біреуді тұрған жарамайды деп. Артынша сол IBF титулында қазақ жеріне алып келіп отырған командамыз ғой, Құдайдың қолдауымен. 15 жекпе-жекпен Америкада екі титулды елге алып келіп отырмыз. Осының бәрі бір тарихи оқиға негізі. Қазір я біреулер түсінбей, біреулер түсінбес. Енді анандай ғой, сол процестің ішінде жүрген екен, қазақ айтады ғой, қолда барда алтынның қадірі жоқ дейді ғой. Ол біз қадірлендер деген мағына емес, жалпы кей нәрселерді өзі уақыт өткен кезде түсінесің. Нешеде шығамыз бұл жерден? Сағат 6 болды, 7 шығамыз ғой. 7 шығамыз. 45-50 минут деген шығамыз ғой.
Берік туды өтіктейді, Жәнібек қарсыластың бетін өтіктейді ғой. Басқа не әңгіме? Шығып тұрадың ұлдырған ба? Сәл бақыт, шығатын. Кет шаткен, кеп шығарған, ана жерге шешкен келесінен қайыл. Артқа қара? World Champion Жәнібек Әлімханұлы. Бұрын біз ана Зи қазақ негізі Зи Ашпен жазылатын еді ғой Жәнібек деген. Кейін американстар дұрыс не Сәнібек деп айтатын болып қалды. Бір Сәнібек деген сияқты қылып айтылды. Сосын топ рейнгке айтып кәдімгі Джей қылып мынандай жасаттық та. Енді бұл да үлкен маркетингтік жұмыс қой. Түсінетіндер түсінеді. Мынандай Джей қылдық. Оқығанға да ыңғайлы болсын деп осылай Джеймен жаздық. Сосын бұрын негіз байқасаңыздар боксерларды несімен фамилиясымен продвигать етеді жөні бе? Мысалы Альварес деген сияқты, негізі Канелоның аты Сауль ғой, Альварес деген екінші атымен да. Бізде бұрындары ең алғашқы нелерді Әлімханұлы деп жазып жүрді да мысалы Қанат VS Әлімханұлы деген сияқты. Оны американский жанкүйерлер дұрыс оқиямады. Біздің менеджердің өзі дұрыс айта алмай жүрді. Кей тренерлер Әлімханұлы дегенде альхамдулилля деп айтып жүрді. Сөйтіп айтсаңдар айта беріңдер деп қоямыз. Кейін топ рейнгпе сөйлестік, әңгімелестік осы жақтағы мамандарына жауапты адамдарға. Бізге атымызды айта алу да маңызды жанкүйерлердің. Қай боксшыны сөйлесін десе Әлім деп отырса да болмайды ғой. Бұларға қиын да. Жәнібек деп қазір оңай жеңіл айтып жатыр, одан кейін қазақ стайл. Міндетті түрде біз қазақ стайл деген жазуды еш жерге тастамаймыз. Өйткені әр түрлі стильдер бар әлемде, бірақ мынау стиль Құдай қаласа тарихта қалады. Құлай болды ғой бізде 2018-де Бекен екеміз Америкаға бардық. Барған кезде жоспар қойып бардық та бізде. Бізде кәдімгі плотный жоспар болды. Біз қандай болса да, қалай болса да сол төрт титулды алу керекпіз, чемпион болу керекпіз. Қазақ стайл тарихқа жазу керекпіз. Осында үлкен жоспарлар болды. Ол жоспарға, ол мақсатқа қалай жетеміз? Сол ойлар былай айтқанда көп алаңдатты, ойландырды. Я Аллаға шүкір, қазір міне екі титулдың иегеріміз. Былай айтқанда 5 жыл өз тез өтіп кетті ғой екен. Тез өтіп кетті 5 жыл деген үткені арман мақсатымыз болды да. Соған аянбай тертеу. Оңай болған жоқ, бірақ Аллаға шүкір. Бұл мен тоқтай қалмаймыз. Тағы да 2 титул бар, соны алу керекпіз, абсолютный чемпион болу керекпіз деген оймен қазір жүріп жатырмыз. Я бірінші барған кезде енді шыны керек ол кезде ешқандай мен білмеймін мен жаманшылық ойламадық негізі шыны керек бәрі жақсы болып кетеді деген ниетпен бардық осы жерден қарызға ақша алып билетке ақша алып сөйтіп шығып кеттік контракт қалай болады екен кіммен болады екен деген ой болмады бәрімен барып сөйлестік Бекен Егіспен сөйлесіп отырып әртүрлі промоутерс компаниялардың контрактыларын қарадық. Тренермен кішкене сол жердегі жаттығу залдарымен әрине жаңағыдай үлкен болмаса да өзінің деңгейінде бір кішігірім нелер болды. Қалай дейді бүгін? Негізі мынандай ғой Канский. Алдымыз шын айтқанда тұман болды ғой. Өйткені ол жақта бізді ешкім күтіп тұрған жоқ еді. Айналайын келіңдер, міне сендерді күтіп аламыз, астарыңа көлік, мынау үйлерің, мынау залдарың деп ешкім күтіп алған жоқ еді. Ешкім шақырған да жоқ бізді ол жақта. Өзіміз тәуекел етіп бардық. Барған кезде де ішімізде өзімізге деген сенімділік, қазақы қан, қазақы намыс тұрды. Сол сынған жоқ бізде. Әртүрлі қиындықтар болсын, контракт күтіп переговорлар болып,
ананы күтіп, мынаны күтіп, не болады екен, елге қайтамыз ба деген, енді соңша келіп, енді қайтып кетеміз ба деген сияқты болды ғой, бәрі бірден бола салған жоқ қой. Сол кезде бізді бір нәрсе ұстап тұрды, мақсаттың айқындығы және сенімділік, и артқа қайтуға шегінуге болмайды деген бір не тұрды бізде, күш тұрды. Ақыры бастаған істеріңді соңына дейін апарыңдар деген. Брейкхаус делает документальный фильм. Да, хорошо, хорошо. В 10 утра. 10, да. Хорошо. Я буду здесь тоже, потому что я встречаюсь с Украиной. Я работаю с ним завтра утром. Я. Біз қазақстандық берікпен, я мен білемін, орысша сөйлесудеміз. Менің орыс тіліндегі сұмдық акцентім үшін кешірім сұраймын. Бізге бәрі түсінікті. Они делают, братан, они делают большой документальный фильм. Ну, вы уже давно знаете о нас. Жәнібек туралы бірек пікір айтсаңыз. Жәнібек, біздің залда осындай дәрежедегі адамды жаттықтыру үлкен мәртебе. Бұл бізге қуат, жігер және үміт береді. Оны көру бәріміз үшін бокс сабағын алғандай. Біз оны әрдайым осында көруге қуаныштымыз. Чемпионатын асыға күтеміз. Оның әрбір жеңісі бәрімізді шабыттандырады. Америка Жәнібектің екінші отаны. Брейкхаус бокс клубы оның екінші үйі. Құдай қаласа, жақында үлкен шайқас болады. Барлығымыз оның жеңіске жететініне сенімдіміз. Ол таңғаларлық атлет, керемет чемпион. Ең бастысы, ол өте тамаша адам. Братан, один вопрос. Вот, yeah. Скажите всем казахстанцам, например, вы здесь многих боксеров знаете, да? Американцев, мексиканцев. В чем разница? Казахские боксеры... Wow. На русском или? Да, как русская, что? Без разницы, давайте, да, как вам удобно. А хорошо, на русском, потому могу что говорить на... русский сказал. Да, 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 могу говорить на русском, потому что немножко знаю русский язык. А, ну, разница есть, конечно. По-моему, боксеры из Советского Союза, обычного Советского Союза, это другой менталитет, хороший. А, они, не могу сказать, объяснить с английского на русский, но, по-моему... Это совсем другой менталитет. Олар туа біткен жауынгерлер. Әсіресе, Кавказ өмірінің, Қазақстан, Қырғызстанның жігіттері. Бивол, Жәнібек, олар өте талантты. Менің ойымша, олар жұмыс эстетикасына балалық шақтан бастап көңіл бөледі. Жалпы, боксты ерлерге арналған спорт деп атайды. Америка бай мемлекет, бірақ соған қарамастан бұл салада осал тұстар көп. Әлі күнге дейін мықты және еңбек сүйгіш чемпиондардың көбісі осы елдің азаматтары. Бұл бұрын Кеңес одағына мүше болған, яғни Украина, Қазақстан, Қырғызстан, Шешен Республикасы, Грузия, Армения секілді елдердің жауынгерлерінен байқайтыным осы. Мүлдем басқа деңгей. Да, боевой лоб. Өйткені жекпе-жекке дейін залдан шықпаймыз. Осы жерде настроение болсын болмасын, өзіміздің жұмысты атқару керекпіз, істеу керекпіз. Қазір бүгін, яғни бүгін 10 раунд спарринг. 10 раунд. Бірінші спарринг келді, міне екінші спарринг партнер. Содан кейін тағы да бір спарринг партнер келеді. Сонымен 3 адаммен 10 раунд спарринг жасаймыз. Бәрі ойдағыдай. Біздің тренер Брайан Вилория қазаққа ұқсайды. Жанкүйерлердің бәрін Инстаграмға видео салса, қазақ па бұл, қандай тренер, Қазақстаннан көрмегенбіз ғой дейді да. Әлемнің төрт дүркін чемпионы болған кәсіпқой бокстан. Сәлем, Брайан. Қалайсың, бро? Менде бәрі жақсы. Өздерің қалайсыңдар? Сәлем, Алматы. Сәлем, Қазақстан. Адамдар сен жайлы көбірек білгісі келеді. Өзіңді таныстырып, өзің жайлы қысқаша айтып берсең. Менің атым Брайан Вилория, гавайялық соққа. Мен кәсіпқой бокстан жаттықтырушымын. 2000 жылғы ақш атынан жазғы олимпиада ойынына қатыстым. Мен кәсіпқой бокстан 4 дүркін әлем чемпионы, сонымен қатар бірнеше салмақ дәрежесінде бір тұтас әлем чемпионы атандым.
мен Фредди Роуч, Роберто Гарсия, Джо Густинмен жаттығатынмын. Атақты боксшылар, жаттықтырушылар және жауынгерлермен жұмыс істеуде үлкен тәжірибем бар және көптеген оқу-жаттығу жиындарын өткіздім. Мен Мэнни Пакьяомен бірге өстім. Жаттығуларға бірге қатысып, көптеген адамдарды шабыттандырдық. Бұдан бөлек Джеймс Тони, Серхио Мартинес сынды бокс көшбасшыларымен де жаттықтым. Осы салада жүргеніме 35 жылдан астам уақыт болды. 8-ші раунд па бұл? Соңғы раунд. Е, қазір. Қане, сәттілік. Жоқ, бұл жерде былай ғой, бізде енді білмеймін кім үшін, бірақ мен үшін рингке шыққан жеңілірек те спаррингтен қарағанда. Өйткені спаррингте біз былай айтқанда рингке шыққан қарсыласты зерттейміз де, ол сол зерттеген соған қарсы шыңдалған өте ауырлау да кішкене, ал жекпе-жекке шыққан уже жеңілдеу. Себебі біз сол қарсыласқа дайындалып шықтық. Былай айтқанда сақадай сай дайын шығамыз да. Сол үшін біз үшін мынау қазіргі спарринг қарсыластарымен жұмыс, жалпы залдағы жұмыстар жекпе-жекке қарағанда алғаш 10 раунд жасады. Бірінші уақыт қойылады дата. Содан кейін соған қарап жоспар. Оған 2 апта біз міндетті түрде адаптация алып саймыз. Ол кезде жаттығу істемейсің, тек қана восстановительный процесстер ғана. Содан кейін кондишнинг коучты бастайсың. Кондишнинг коуч осы соңғы 2 жекпе-жек болды. Толығымен кемпті толығымен бітіреді жекпе-жекке дейін. Қалайсыңдар жігіттер, менің атым Джо Краус, мен Жәнібектің күш және физикалық даму жөніндегі жаттықтырушысымын. Біз 4 жылдан астам бірге уақыт жұмыс істеп келеміз. Жекпе-жекке 3 аптадай уақыт қалды. Біз қазір дайындықтың 3-ші сатысындамыз. Яғни бұл шыңдалу кезеңі. Біз оның жылдамдығын, сондай-ақ икемділігін, аэробты төзімділігін және күшін дамыту арқылы оның спорттық қабілетін арттыруға тырысамыз. Жәнібек әрқашан жаттығуға дайын. Ол бізді күннен күнге таңғалдырады. Біз өткізген жаттығу лагерлерінің ішінде бұл ең жақсы деп айта аламын. Иә, білем, мен әрдайым осылай айтам. Дегенмен, Жәнібек үнемі күшейіп, жылдамдығын арттыруда. Шынымды айтсам, бұл адам сенгісіз. Осылайша ол әр лагер сайын тек жақсы жетістіктер көрсетуде. Мен Жәнібектің жеңісіне 100% кепілдік берем. Оны алдында 15 күн, 2 апта, 3 апта солай алып жүретінбіз. Қазір уже әлем чемпионы болғаннан кейін қарсыластарды уже ауырлау, серьезнылау, сондықтан да қазір кемпте толығымен кондишн көшті, толығымен алып. Әр раунд арасында жүрек қағысы шамамен 13-15 соққы көбірек жасап, толық минуттағы соққылар саны шамамен 30-ға жетеді. Бұл жақсы ма? Өте жақсы. Бұл шамамен минутына 40-50 соққыға жетіп, қайтадан төмендейді. Сондықтан ол өте жақсы көрсеткіш көрсетуде. Яғни соңғы раундта құрылғы құлағандықтан өлшей алмады, бірақ алдыңғы оқу-жаттығу жиынына қарағанда жақсырақ. Иә, жақсырақ. 182. Ең жоғарғысы. 4 раундта 193-ке көтеріліп кетіп жатқан еді.
бұл мысалы комбинацияларын өзінен 183-ке шейін көтеріп жүреді халықсы. Құрылғы осы жерде ме? Иә, қазір тексеріп жатыр. Кондишн коучта жалпы физикалық тұрғыдағы жұмыстар күшке, шыдамдылыққа, мынау аяқтың связкалары, қолдың связкалары бәрін сол кондишн коучпен келтіріп алу керекпіз. Өйткені одан кейін бізде спаррингтер басталады. Ал спаррингте өте ауыр соққылар да болады, травмалар да болады. Сондықтан да жаңағы мына бұлшық етті бәрін орнына келтіріп алып спаррингке кірген дұрыс та. Сол кезде былай айтқанда бір жағынан жартылай формада болады дене. Одан кейін екінші жағынан соққы ұрған кезде жаңағы травмалардан кішкене алшақтау боласың. Сәлем, бро. Былай айтқанда жылдамдық пен күшті бірге ұстайын деп тұр ғой біз ше. Екі апта ма? Қазір айтады да, жылдамдық қазір берсең күш болмай қалады дейді де ертең. Былай айтқанда не болмай қалады? Ауырлық болмай қалады дейді қолыңда. Сол үшін екеуін де беріп тұрған дұрыс. Келесі апталарда уже кішкене ғана жылдамдық береміз болды дейді. Бізде толық істейміз да, келесі апта толық істейміз да. Осы апта біте ма негізі? Жоқ, осы апта бітетін сияқты ол. Иә, келесі аптаның дүйсенбісі, средасы. Қолдарды бүйтіп жұмсайды ба? Өйткені формаға кіріп қалдың, пиктан асып кетсек те болмайды да. Қалған бәрі тамаша. Мұхаммед, қалайсың? Әлхамдулилла, бүгін мен де жаттықтым. Еңбегі тағайын, машалла. Иә, тәртіп маңызды. Күн сайын көп жұмыс істеу керек. Жалқау болма, тек осылай ғана жақсарасың. Жалқау болсаң, атағыңнан айырыласың. Ерінбей еңбек етсең, чемпион боласың. Бұл нәрселер спортта өте маңызды. Мұны білу маңызды. Чемпион атағың жоқ секілді жаттықсаң, сосын сол үшін күресіп, тағы да атаққа ие боласың. Е, сондықтан сен, яғни чемпион болсаң да, атағың жоқ секілді жаттығу керек пе? Е, дәл солай. Мұхаммед деген біздің осы Америкадағы досымыз, бауырымыз, інім өзімнің кәсіпқой бокстың залында танысқанбыз. Who are you? Brother. I don't know you. Who are you? Brother, шейх, ұстаз. Шейх, ұстаз. Бұл Мұхаммед деген жігіт. Енді бәріміз мұсылманбыз ғой. Бір Құран жаттасақ екен деп бос уақытында жерде болады. Қалай жаттаймыз, бір адамнан үйренсек екен ғой деп ойланып жүргенік. Мұхаммед екеміз бір тренажеркеде жүгіріп қалдық. Мұхаммед, Құран жаттағансыз ба деймін. Мен Құран жаттаған былай тұрсын, мен қаримын ғой деген. Бары Құран жаттамаған. Бізге Құран үйретеді осы жерде. Хафиз, машалла. Фидиниллахи афважа фасаби бихамди рабика вастагфир. Аха. Иннаху. Иннаху кана таваба. Машалла. Фил. Фил. Алам тара кайфа фағла рабука би асхабил фил. Алам яжал кайдахум фи тадлил. Ва арсала алейхим тайрана бабил. Тармихим би хижаратим мин сижил. Фажа алахум ка асфим маккул. Машалла. Кәдімгі түп нұсқасын ағыдай жаттапсың ғой. Фатиха мен Ықылас. Каусар бар. Тағыс бар. Каусар бар. Осы Насыр Фил. Насыр Фил бар. Одан кейін Нас пен Фалах бар. Фалах. Тағы да қандай бар? Осы Асыр. Асыр. Иә, Оля Асыр. Сегіз. Біздікі енді қазір әдебиет қой. Мұқағали. Ойбай, мына жеті ғасыр жырлайдыны айтамаймын енді. Өмір Жақыптардан бастап Абайдың өлеңдері. Не деген терең. Ырғалып келмей, ырғалып желмен шайқалып, түрленіп гүлдер қызарар. Бұлбұлдар сайрап бағында, байғыздар тасқа ұялар, батырлар жауға шапқанда, қолына байрақ ту алар, найзасын қарға асынып, алмасын қанға суарар дейді.
нәрсе батырлар сипаттаған кезде найзасын қарға асынып алмасын қанға суарар дейді. Қалай, чаудың қанына жаңағы алмас қылышты суарады деп отыр да. Осын мен осыларды оқимын да бокс елестетемін ғой. Сен қолғабыңды қанға суарасың рингте. Қалай? Мысалы, баяғы батырлар қылышын қанға суарса, сен қолғабыңды қанға суарасың рингте. Осындай бір дүниелер елестеп кетеді кейде. Солақай боксшы қалай? Мынау бір 8-ші спарринг партнер, 9-ші спарринг партнеріміз, а? Солақаймен бірінші рет кампта. Жақсы. Жылдан ба? Жылдан. 154 ма өзің? 154 ма? 158 та, 156 жыл жүрмін. Әдемі. Жақсы, тағы да бір екі спарринг өткізді. Тез келіп қалды мақасың, а? Тез келіп, одан кейін біз әлі қосқан жоқпыз ғой. Жылдамдыққа әлі бізде екі апта бар. Былай айтқанда келесі апта саған біраз болады ғой. Жоқ, бұл баланың өзі төртінші рет істеп жатырмыз. Төртінші рет істеп жатырмыз. Енді былай айтқанда бір-біріміз жақтап жатырмыз ғой. Күннен күнге, өйткені оның тренері бекер әкеліп жатқан жоқ та бізге. Ол да бізден үлкен тәжірибе алып жатыр. Ертең алдағы жекпе-жегіне керек болады. Қар түрлі нәрсемен келеді. Келген сайын бір нәрсе қосып жатыр ол да. Біресе күші болады, біресе тек қана алдыға. Басында келген кезде, басында бір удар алып қалған болатынбыз. Содан кейін жоқ болып кетті де қайтадан келіп, уже дайын болып келіп жүр ғой. Ана титулды жөне, чемоданмен апарамыз ба? Ана сап қойсайын ба сумкаға? Өзімнен алсай. Чемоданды арқалап жүрмей-ақ па? Иә. Өзім. Сол дұрыс сияқты ғой, багажым ғой, ә? Сөйте салайыншы мен. Ауыр ғой чемодан. After the combination is open, this is my chance to get Johnny, комбинациядан кейін сені ашылат деп отыр. This would be knockout of the year. How do you know that? Бұл жерде тек қана бір қарсыласқа дайындалу. Әрине, өзімізді содан нокаут күтеміз. Біз үшін... Have you ever been knocked down? No. Don't was knocked out in my life. I will win this fight. Жылдың нокаутын жасау, осы дивизионда толық төрт жинап сатпа деген ой бар. Содан кейін келесі салмаққа ауыссақ па деген ой. Иә, жалпы осы салмақтағы төрт жинау қазір басты мақсатымыз. СПН-іңіз. Анау журналист сұраған ғой, Жәнібектің несі қайсы деп. Кемшілігі жаңағы, әлсіз тұсы қайсы деп, мынау айтыпты да, комбинациядан кейін ашылады деп ше? Зерттемеген ғой ол. Дұрыс зерттемеген ғой. Сендер мүмкін болса аударып бере аласыңдар ма? Неге? Иә, түсіндім. Мен одан не болғанын сұрауым керек. Өйткені кезінде бұл осындай құрметті жоба болған еді. Қалағаныңызша сұрай алады. Түсінбедім. 1-2-3-4-5-6-7. Бұл не сұмдық деген сияқты ғой. Керемет.
Жарайды. Иә, бәрі жақсы ма? Киімің ұнап тұр. Түсіруді бастадың ба? Иә, дайын тұрмын. Онда баста. Бастаңыздар. Болды, мен түсіруге кірістім. Жәнібек, былай қолыңмен бір шапалақта. Керемет. Дайын болған кезде бастауға болады, Марк. Чемпион, неге бапкеріңізді ауыстыруды ұйғардыңыз? Біз бұл туралы сөйлеспейміз деп келіспедік пе? Иә, иә, жарайды. Мен сені бұл туралы айтқысы келмейтінін ескертуге болады ғой? Иә, бұл туралы айтқысы келмейтінін айтуға болады. Біз келесі сұрақ өтініш. Әр түрлі сұрақ қоямын ба? Бұлардың да жұмысы ғой, жекпе-жекті жарнамалау, насихаттау. Қой, болды. Жәнібек пен рингке ешкімнің шыққысы келмейтінінің себебі бар деп есептеймін. Ағылшын тіліне оңай аудара алмайтын барлық нәрселердің астарында оның орта салмақтағы ең жақсы техникасы бар, және көбісі оны түсіне бермейді. Оның жауабы сізді қанағаттандырды ма? Иә. Аударма жасау қиын болса да, ол негізі біздің аузымыздан түспейтін американдық жауынгерлер сияқты батыл және ер жүрек. Бірақ олардың көбісі бос сөз сөйлегенді ұнатады. Ал Жәнібек барлығын өз ісімен дәлелдейді. Сізге сіз соқтырғаны маған сияқты. Көп бізге анандай ғой, мысалы қалай дейміз. Тренер туралы сұрағыс келді, біз ауыстырдық, өткен шақ, не үшін ауыстырдық, қалай ауыстырдық, мақсат не, оны олардың білуі шарт емес пе? Бізге ауыстыру керек болды, ауыстырдық. Бұл біздің өзіміздің жұмысымыз үшін, өзіміздің болашағымыз үшін, қазақ стайлдың жарқылап жүру үшін керек дүниелерді біз бәрін жасаймыз. Сондықтан олар білу, білмеу, әрине олар қызық қой, бірақ бізге ары қарай өсу керек. Енді бірақ негіз бізге айтуға болады ма? Е, өзіміздің қазақтарға айтамыз ғой. Біз 2020 жылы осы жаттықтыру үшін ауыстыру жоспарлағанбыз негізі. 2020 жылы басқа, кім бадим айтты, 2020 жылы 3 жыл бұрын басқа штатқа барып, Лас-Вегасқа барып, басқа тренерлермен жұмыс жасап көріп, бірақ олар ұнамай қалғаннан кейін қайтадан уақыт жоғалтпайық деп, жекпе-жектің уақыты тығыз болып қалды да, уақыт жоғалтпайық деп бапкерімен жұмыс істеу керек болды. Ары қарай жасай бердік. Сәті енді келді. Осы кіммен, Брайанмен таныстық, көрдік жұмысын. Жақсы, өзі бір беретін, өсіре алатын бір қамшыдай болса да, қазақ стайлдың шыңдалуына үлесін қосатынын сездік. Бір кэмп лагер жұмыс жасап көрдік. Жақсы. Құдай қаласа, бұл андай шарт жоқ қой. Бір тренермен бастадың, өмір бойы сонымен жүресің деген жоқ. Біз әлі Құдай қаласа бірнеше тренер ауыстырамыз. Брайанның да өзінің бізге үйреткен нәрселер таусылғаннан кейін ары қарай келесі деңгейдегі бапкерлермен жұмыс жасаймыз деген сияқты. Өйткені біз біреудің көңіліне қарап жүретін, біреу ренжіп қала ма екен, біреу бізге жаман көзқараспен қарап қалады екен деп жүретін болсақ, біз өспейміз, біз дамымаймыз. Сондықтан бізге ең маңызды нәрсе, ең маңызды мақсат ол қазақ стайл тарихта қалдыру. Сол жолда іштен аямаймыз ол. Айтпайсың да, қана сен. У Берека отношения с Жанибеком вообще тут мы не будем обсуждать. Это два брата, которые постоянно вместе находятся, и Берек делает много работы для него. Конечно, это мне очень сильно помогает. Я думаю, что с моей стороны отношения очень хорошие. How's 147 doing? Good. Good? Ең ана, біз замандас подкастына барған кезде айттық, біз демеушілер іздеп жатырмыз деп, өйткені чемпион болған екен шығындар көбейіп кетеді ғой.
басқа демеушілердің барлығы тоқталғаннан кейін жұмысы бірден сол кеңес ағамен жұмыс басталып кетті. Өте керемет қолдау көрсетіп жатыр. Тек қана былай демеушілік жасап ақша беріп қана емес, ол ағалығын, өзінің ақылын айтып, өмірлік тәжірибесін айтып, кеңесін айтып, бір тілеулес қой былайша айтқан кезде. Ә, бұрынғыдай емес қазір, шыны керек. Мың рет көріп, мың рет... Отырайын ба? Бұл отырайын, бізді отырсыңдар бұл, ә. Мен барым ба қазір, да? Бар, бар, ширек қой, ширек. Микрофондары бәрі бар. Қарсылас жағынан келетін болсақ, бұл қарсылас бразилиялық Фалькао деген бар, және осы неміс қарсылас бар. Екеуі Головкиннің титулына IBF-ке мандатори болды. Екеуі. Головкин ағамыз титулдарын бәрін тастады. Сол кезде сол екеуі мандатори болып, осы IBF-ке жұдырық тасты. Содан кейін жаңағы Фалькаоны немістік боксшы ұтты. Отты да әлем чемпионы болды. Әлем чемпионы болды да, бізбен жаңағы біріктіруге бірден келісті. Да? Біз қуана-қуана келісіп, жаттығуымыз жастап, былай айтқанда сақадай сай бардық, дайын бардық. Ойда болды, өйткені бұл баланы біз басынан аяғына жаттап алдық та бұл баланы. Қалай ұрады, біздің де тренердің өзі күніне кеп 5-6 рет кеп айтатын бізге. Но былай ұрады, мына жері мынандай. Примерно. Иә, примернасы сол қолдан ұрған кезде, арт қолмен ұрған кезде оң қолға ауысады дегенде. Оң қолмен ауысады да, одан кейін барып бакой ұрады. Немесе ауысады да бакойдың орнына астынан ұрады. Мысалға, сондай өзінің жаңағы бокс өнерін көрдік, оның тәрбиесін қарадық. Қандай соққы ұрады, қай раундта шаршайды, қалай істейді, артқа жүре ала ма, алдыға жүре ала ма, қайсында жақсы істей алады, қайсы тактика оған жақсы келеді. Сонымен жақсылап салмағымызды өткізіп алдық, бәрін тамаққа тойып алдық, күш жинап алдық былай айтқанда. Одан кейін жекпе-жекке шықтық. Қандай да қана, біздің әу баста айттық қой, біздің мақсатымыз ол 4 титулды біріктіру болды. Сол жолға келген екен бізде бір титул бар, енді қалған титулдарға қарап, кімдер бар, қашан босайды екен, кіммен шығамыз, қандай мүмкіндіктер бар деп қарап жүрдік, зерттеп жүреміз, күніне қараймыз жаңалықтар не болып жатыр деп. Біздің Top Rank промоутер компаниясында сол Фалькао деген боксшы бар, бразилиялық боксшы. Сонымен бір жұдырықтасатындай біз сезіп жүрдік. Өйткені ол да әлеуметтік желіде белсенді болып, Жәнібекке әртүрлі сөздер айтып. Бір промоутер дейміз. Демек, алдағы болатын бір жекпе-жектерді продвигат етіп жатыр деген сөз де ол, босқа айтпайды оны. А, дедік, жарайды деп, біз де қарама-қарсы жүріп, оған да жауап дұрыс жауаптарды беріп отырдық. Сөйттік та Фалькао IBF титулы үшін бокстасады деген ақпарат шықты. О деп қуандық. Өйткені анау неміс боксшысынан қарағанда Фалькао әлдеқайда тәжірибелі еді, да? Ол олимпиаданы көрген. 100% сол Фалькао жеңеді деп біраз ойлады деймін. Топ рингтегілер де ойлаған шығар деп ойлаймын. Сөйтіп біздің түсінігімізде қазір біз Америкаға бардық. Енді мынау WBO-ны қорғаймыз. Одан кейін Фалькао аяқтан чемпион болып келсе, ол да бір қорғаса, бір 2024-терде міне осы екі поясты біріктіретін шығармыз деп ойладық. Өйткені ол чемпион болған кезде ода біріншісін өз қарсыласты өз таңдап жекпе-жек өткізуге мүмкіндік бар да. Былай орысша айтқанда свободная защита жасай алады ол. Сөйтіп ойладық, Фалькао қазір бәрі бізбен біріктіре салмайды, бір сауын зайшыта жасайды, сөйтіп келесі жекпе-жекті жасайды деп ойладық. Сөйтіп табан асты Фалькао құлатып, былай айтқан кезде, анау неміс боксшысы титулды ұтып алды ғой. Келісім беру бір бөлік, боксшының контрактқа қол қоюы екінші деңгейдегі вайым ғой.
Өйткені кей боксшылар келіседі де, жарайды дей салады да, бірақ әртүрлі проблемаларды айтады да, ұхит-сұхит қылып жекпе-жек өткізбей қояды. Ойбай, енді контракт қол қойды ма, звондаймыз, менеджерге звондаймыз, топ-рендке звондаймыз. Жоқ, әлі қоймады. Өй, тез-тез қойғызсаңдаршы, біз мұны қойдық, неге қоймай жатыр. Әнімен. Контрактқа қол қойды деді ғой. Уф, Құдайға шүкір. Сонымен жекпе-жек өткізеді деген сөз. Ендігі ойын басталады. Аман есен жекпе-жекке кесек екен. Өйткені жарақат алып қалмаса екен. Біреуді біз өзімізді уайымдамаймыз қана. Біреуді уайымдаймыз ғой. Анау аман есен Америкаға кесек екен. Визасын алса екен. Сосын ең қызығын айтайын ба? Виза. Визаны сұрады қой. Ей, егіс, визасы бар ма? Жоқ, әлі визасы бар екен. Адвокаттарына хабарласып, визаға не берді ма? Жаңа виза алуға тапсырыс берді ма? Соны сұраңдар. Ойбай, әлі виза алып атқан жоқ екен, енді алайын деп жатыр екен. Сонымен бір күн визасын алады екен, уайымдамаңдар деді, ух дедік. Одан кейін аман есен келсе екен дейсің. Аман есен келеді ол Америкаға. Аман есен салмақтан өтсе екен дейсің ғой. Ауырмай, сырқамай, бірін жарақат болып қалмай, өйткені ауырып құлап қалып бір нәрсе болса, атмені болады ғой бәрі. Енді уақыт шегерледі, бүкіл еңбегің жоқ болады дегендей. Иә, жекпе-жекке шықпасаң төленбейді ғой ақша. Сөйтіп мені бір қарсылас келісті деген сөз, ол вау деп бүрік таспан қататын жаңалық емес. Оның аман есен салмақтан өтіп рингке кірген кезде уф дейсің ғой, уф жекпе-жек болатын болды-ау дейсің. Оға дейін жүрекке тұрады жаңа, не болады екен, не болады екен деп. Жігіттер, сендерде екі капы бар ғой. Иә. Біреуі артық тұрсын, екіншісін өзің тағып, жекпе-жекті жалғастыр. Если у тебя вдруг вылетит капа, не останавливайся, боксируй до того, пока он не увидит, что уже начинается и идет замедление в бою, он тогда остановит, и тут же сразу делается. Тұрысыңды бақыла, төмен соққыларға көңіл бөл. Сәттілік, рахмет сізге. Мені түсіндіңдер ме? Түсіндіңдер ме? Әрине. Сегодня уже у него самый важный бой в его карьере. Сколько у него карьера была, на сегодняшний день уже второй важный бой. Первый важный бой был, когда боксировал он за WBO. Чемпион стал WBO, а сейчас уже второй важный бой, что он боксирует уже за объединение, объединяет два титула. И когда будет самый важный бой, мы можем сказать, когда у него завершится карьера, и вот подберем бои и скажем, когда вот этот был бой самый важный, самый хороший. Сегодня важный бой в его карьере. Нам говорят, что тяжело. Мы знаем, что многие не соглашаются с ним боксироваться. Можете объяснить причину? Потому что многие в боксе не из-за славы, не из-за денег, из-за бизнеса. И выходя с Жанибеком в ринг, все понимают, что для них это поражение. А поражение никто не хочет поиметь. Там, только деньгами можно их привлечь. А денежно им не выгодно выступать с Жанибеком или как? Или просто боятся риска? Ну, это опять же мы возвращаемся уже вопросам бизнеса. Тому же самому промоутеру на сегодняшний день нету такого телевизионного программы, как было, например, HBO, которая подтверждала, какие бои нужны, какие соперники нужны, и за это платили большие деньги. Сейчас такого нету, сейчас телевидение не выделяет большие деньги, и все хотят выходить на бои pay-per-view, а pay-per-view надо найти хорошего соперника, хороший соперник не хочет идти. Ну и вот это вся такая мала-бала получается. Қазір сіз орта салмақ санатындасыз. Білуімше, бірнеше адамды жекпе-жекке шақырдыңыз. Оның ішінде Крис Юбанк Джуниор да бар, бірақ олар келісім білдірмеді. Сіздің ойыңызша, жауынгерлер сізбен бірге жекпе-жекке шығуға қорқады ма? Енді оны өздеріне сұрау керек деп ойлаймын, өйткені мен тек боксермін. Мен шығып өз өнерімді көрсетіп, мен Қазақстанды ғана тарихта қалдырғым келеді, басқа ешқандай ойым жоқ.
Әрине, сіз қалған екі белбеуді ұтып алып, сөзсіз чемпион атанғыңыз келеді. Бұдан бөлек, сіз басқа салмақ санатына ауысу мүмкіндігі жайлы бөлістіңіз. Осы жолда қандай жетістіктерге жете аламын деп ойлайсыз? Салмақтан жоғары көтерілсек па деген ой бар. Әр салмақтың абсолютный чемпионы болсақ па деген де ой бар. Әлемнің мықты Канело сияқты, Чарло сияқты, Бивол сияқты, Бенавидес сияқты, Кроуфорд сияқты мықты боксшылармен бокста сақпа деген ой бар. Әрине, біз дайынбыз, Құдай қаласа. Қарсыласың. Не ақ тұр ғой, бүйтіп тұр ғой. Бір ұйықтап алсам бе екен деп тұр ғой, а? Көзбен қорықты ғой, бар тісі. Жақсы. Не, қалай? Көзден не байқадың? Көзден дайын емеспін дегендей байқалды. Иә, көрініп тұр. Дайын емеспін деген сияқты болды. Бала белбеулер көрсетіп тұр ма? Енді негізінен енді шынымен ғой, ашығын айтқан кезде бірінші титулын ұтып алып, бірден объединительныйға барған адам біріншіден көрінеді. Кімге барып жатқаны да көрінеді, өйткені біздің мақсатымыз төрт титул жинауда. Біз қазір бүгін Винчесімен бокстастырып, ертең Ларамен бокстастырса, ертең Ларамен бокстастырады. Өйткені бізге керек төрт титул, бізге керек тарих. Америка тұрған кейін. Ой болды басында, енді біз үйткен ол кезде кинодан көрдік қой Американы, тек кинодан көргеміз. Басында сондай ойлар болды. Содан ойлана келе талай университеттерді араладық, мектептерді көрдік. Халықтың менталитетін көрдік. Сәл біздің енді біздің менталитетке кішкене келіспеді. Уақыт өте келе түсіндік. Ең жақсы өзіміздің былай айтқанда емін еркін жүретін еліміз ол Қазақстан. Сондықтан да біздің содан кейінгі мақсат тек қана барып Американы шулатып қайтып келу керек болды. Сондай ғана оймен жүрдік. Америка сендерді өзгертті ме? Америка біздің менталитетті әлі өзгерте қойған жоқ, бірақ кәсіпқой боксымызды, тәжірибемізді шыңдап отыр. Мынандай ғой, қана әр жердің, әр елдің өзінің жақсы қасиеттері болады, жаман қасиеттері болады. Біздің де қазақ ұлтының жақсы қасиеті бар, жаман қасиеті бар. Сол сияқты америкалықтардың да өздерінің жақсы қасиеттері бар, жаман қасиеттері бар. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді ғой қазақ. Иә, үйренетін, көретін, қызығатын, алатын дүниелер өте көп Американың. Иә, мүмкін тұрғымыз келмейтіні ол біздің ұлттық тәрбие, салт-дәстүр, қазақылығымыздан ғой. Барынша қазақы болғымыз келеді, дәстүрді ұстанған, әдеп, мәдениет, дархан даланың бір жазылмаған заңдары біздің бойымызда бар да. Соның барлығы ұрпағымыздың бойында болса екен дейміз. Енді ол жаққа алып барсақ, бәр оның орта жой жіберетін түсінікті ғой. Сол үшін міндетті түрде елде біздің бала шағамыз тәрбиелену керек деп шештік. Ал адамдық өсу жағынан, көзқарасыңның таным көкжиегінің кеңеюі жағынан, өмірді кеңінен түсіну жағынан ол Американың белгілі бір деңгейде әсері және пайдасы өте көп, өте мол, беріп те жатыр, оны әлі болашақта үйренеріміз де өте көп. Көп нәрсе үйрендік қана, мен сен де мені білесің бұрыннан. Біз ауылда өскен баламыз, Жәнібекті де білесің. Белгілі бір деңгейде таным көкжиегіміз кеңейді. Адаммен қарым-қатынасымыз өзгерді. Түсіністікпен қарауды, кең қарауды, бәрі сол орта бізге сіңірді. Бөлмеуді, ұлт-ұлтқа,
бұрын енді бізде қай рудансың, пәле өзің, өзіміздің рудан екесің ғой деген сияқты, жерлес лайсың деген сияқты белгілі бір деңгейде бір бөлінулер бар ғой. Сол сияқты Ақштағы көрген өміріміз, сүрген жерлеріміз бізді ұлтқа, жаңағы руға, жерге бөлу былай тұрсын, ұлтқа, нәсілге, түрге, түске бөлмеуді көп сіңірді бізге. Осы солақай келеді, келесі спарринге солақай келеді, тағына австриялық келеді, и дәу біреу жүрді ғой, бір істедің ғой, 4 раунд. Сол келеді. Бір ақ рет 12 раунд істейміз дейді ғой, тренермен сөйлесіп, 12 раунд бір рет істесек жетеді дейді. Ары қарай 18 істесек. Қандай ударлар тащит ету керек? Мына апперкот жақсы шығып жатыр ғой. Апперкот жақсы, бірақ үйде мыналардың бәрі біліп алған. Жаттап алған, иә? Жаттап алған да, өйткені біздің анау кірмейтін жерде кіріп кететінін біледі ғой. Соны әбден қойып алғанда бір нәрсе болса ұрады да жата қалады, біледі де қай жаққа жату керек. Бірақ бұл неде мынау қосылып жатыр, иә? Сол қол боковой. Мынаған жатқан кезде мынаның үстіне былай ұрып, көбінесе қазір атакадан кейін алдың қолымен аяқтау болып жатыр. Тиіп жатыр қазір, иә? Қатты тиіп жатыр, иә? Басында бір екі рет ыңғайы келмей, иә? Олар мынаны күтеді ғой, апперкотты жатқан кезде үстіне. Басында қалай ана тіңдердің ұдар алдық қой, сол үшін өтпейді, ұрып қаламын, дыдан өтіп кетеді, ұрып қаламын, өтіп кетеді. Соны білесің, ұрмай ақ қойса деген сол ғой, содан кейін ғой қазір уже мейданшы өтіп кетіп жатыр. Әдемі, сол болды. Әр лагерді осылай қосып қоссақ жақсы. Комбинация аз болып жатқан жоқ па, жөні ғой? Комбинация аз. Бұл жылдамдық қосылған кезде істейміз ба? Жылдамдыққа келеді ғой. Келеді. Одан кейін комбинацияны өзіне барып істеу керек те. Комбинацияны олардың атакасынан кейін істей алмайсың да комбинацияны. Бұл қашатын боксшы ғой. Аха, барып істейсің де оған. Біздің қарсылас қашатын боксшы да. Сосын оны дөрекетіп шақырып алып. Шақырып алып, одан кейін барып. Немесе комбинация ұрып барып, и енді жалған комбинация ғой. Ұрған сияқты болып, аха, одан кеткенге сауығы болады да. Ойдың алдында уайым бар ма? Ішіндегі қандай сезімде боласың? Сіз бір анау рингке шыққан кезде, залға, аренаға кірген кезде, рингте өзің қай сезімдесің? Уайым. Можешь ли соны сипаттауға? Уайым болады. Әр кезде әр қалай уайым болады. Негізі мен көп уайым, мен осы рингке кіргенде осы уақытқа дейін жасалған нәрсемді істеп шықсам екен деген оймен кіремін де. Өнер көрсетсем екен, менің өнерімді көрсе екен, мен сол өнерімді толығымен көрсете алсам екен, жаңағы әлемге паш етсем бе екен деген ниет, ой болады. Сол ғана уайым болады. Осы өнерім, мына тактика мынаған келу керек, мына тактикамды істеу керекпін, сол ғана уайым. А былай енді көбісі ойлайды, мандраж жанып кетеді деп ойлайды, ондайлар да бар, иә. Бірақ біздің уайымымыз сол, тактикамызды толығымен дұрыс істеп шығу. Қалған уайым емес, рингке шыққаның, жанкүйерлеріңді көргенің, ол кісілер саған сені көру үшін келгені, сенің өнеріңді бағалау үшін келгені, ол уже шыққан кезде ол керісінше адреналин ойнатып, былай айтқанда миыңды тезірек жұмыс істетіп, уже ол жақта уже бәрін ұмытасың. Қарсыласты жақсы зерттеп алдық. Өйткені бірінші раундтан шыққаннан қандай жұмыс істеу керек екенін білдік біз. Өзіміздің стильге келтірдік, оның қандай соққы жасайтынын білдік. Сол жағынан кішкене оңайырақ болды.
Бірінші раунд шықты, мен екі раунд алдым олмен жұмыс істедім. Тек алдым олды. Соның жоспар орынды? Аха, сондай жоспар болды. Өйткені оның тартып алып ұратын олар еді. Ол тартып алып ұрғанға тек қана алдым олды. Тартып алып, басында көрді, ол да кішкене ыңғайлады. Ол да боксшы ғой, енді ол да чемпион болғысы келеді, тағы да титул ұтқысы келеді. Ол да енді барынша тырысты келтіруге, бірақ именно сол моментін біз күтіп алдық та. Ол біз менің алдың қолымды ол тартты да. Ол тартты. Бірақ оның тартқанын мен тартып алдым да, қайта. Ол тартып алып мен ұрды, мен тартып алдым да астынан ұрдым. Сөйтті 4-ші раунд сол бір удар өтті. Сол бір удардан кейін уже бала уже жабылды болды. Сол удар өтті, содан кейін жоқ. Толығымен біздікі болды. Қалай ұрсақ та тек қана өзіміздің керек удар, өзіміздің. Және қарсыласқа дайындап шыққан удар болды. Төртінші раундта өтті ғой. Төртінші раундта алдым ол мен ұрдым. Ол қашты да, мен тартты да ол. Мені тартты да, маған қарсы атака істеді. Ал мен оны ұрдым да, мен оны тартып алдым да қайтадан. Сол тартып алған кезде тиді оған. Сол тигеннен мен түсіндім да. Ол басында ол ударлар өтпей қойды. Алдым ол мен жүрдім. Ұрам өтпейді. Бірақ содан кейін ұрсам өтетінін білдім де. И соған жұмыс істелді де. Көп келді. Именно 4-ші раунд сол келді. Білмеймін, мен өзім былай туғаннан солақаймын ғой. Туғаннан солақай. Тек бізде жаңағы аталарымыз, апаларымыз мұсылман болғаннан кейін тамақты оң қолмен жеуді үйретті. Одан кейін апайларымыз жазуды үйретті. Болды, қалғандары тебу, соғу, жұмыс істеу бәрі осы сол жаққа. Негізінен сол ақайға тұрғаннан кейін енді қатты разница жоқ. Негізі кәсіпқой бокс пен әуесқой бокстағы стойкаларда разница жоқ. Сонда ұтқан кезде қандай сезімде ол, не ол шаған кезде? Қайран түсінді саны ол, төртінші раунд, алтыншы раунд, иә? Қайран тоқтатты, алтыншы ма? Алтыншы раунд. Ұмытып қаппын ше, соны. Ондасын өзің, тез ұмытып берсің. Неге? Бәрі уақытша ғой оларда. Өткен шақты өткен шаққа тастап кету керек ті, оны өзіңмен бірге сүйреп, болашаққа апарудың қажеті жоқ. Өттік, кеттік, ұрдық, енді екінші нәрсені ойлау керек ті. Let's go, baby.
кәсіпқой боксын карьерасын бастағаннан кейін істегеннен кейін ақыры істеп жатырмыз кәсіпқой боксын. Қашып ұтылмай кетсем екен деген ондай ой жоқ. Тек қана жұлдыздармен, жарық жұлдыздармен боксасып, өзіміздің өнерлерді соларға былай айтқанда естерінде қалатындай қалдырып ұрғым келеді де болды. Қазір қанша болды кәсіпқойда? 20 15. 15? 15? 15? А, тогда еще ойбай. Сен болсаң, не үшін не популярный деп қоясың? Енді. 15 бой, тек 15 бой болды қасыпойды. Америкада 13 бой болды. Америкада 13 бой болды.